Ал құрметті жас бүлдіршіндер, біздің телеарнадағы ертегі хабарын тыңдаңыздар. Таңсық әжелеріңіз сізге ертегі айтып береді. Менің айтайын деп отқан ертегім орыс халқының ертегісі Тоқаш деген. Баяғыда бір кемпір мен шал болыпты. Шалдың қарны ашып, апасына «Тоқаш пісірші, қарным ашты» депті. Апасы тоқашты пісіріп, шалдың алдына берсе, «Мынауың ыстық қой, терезеге қойып қой» депті. Терезеге қойып қой, бесінен шығып кеткен, тоқаш домалап, ары қарай, орманға қарай домалап кетіпті. Кете береді, домалап кете береді, алдынан қоян шығыпты. Қоян, «Ой, тоқаш, мен сені жеп қоям» деп қуанып тоқашқа жақындап келсе, тоқаш айтыпты, «Жемеңізші, мен сізге өлең айтам, жемеңізші» деп жалыныпты. «Айтсаң айт, мен тыңдайым» депті. Ал тоқаш әнге басыпты. «Мен тоқаш, мен тоқаш, қамырдан иленген, мен атамнан қашып кеттім, мен апамнан қашып кеттім, мен сенен де қашып кетем» деп қашып кетті. Сонымен домалап кетіп бара жатса, алдынан енді қасқыр шығыпты. Қасқыр қуанып, көзі бадырайып, «О, тоқаш, мен сені жеп қоям» депті. «Жемеңізші, жемеңізші, мен сізге өлең айтып берем» депті. «Айтсаң айт, тыңдайын, одан кейін жейім» депті. «Мен тоқаш, мен тоқаш, қамырдан иленген, мен атамнан қашып кеттім, мен апамнан қашып кеттім, мен қояннан қашып кеттім, мен» десе анау тағы айтады екен деп тыңдап тұрса, «Сенен де қашып кетем» депті, қашып кетіпті. Соныменен қасқырдан да құтылыпты тоқаш. Енді домалап, сайраңдап кетіп бара жатса, алдынан аю шығыпты. Аю, «Оо, жақсы болды ғой, тоқаш, мен жеймін» депті. «Жемеңізші, жемеңізші, мен сізге өлең айтам» депті. «Айтсаң айт, мен тыңдайым» депті. Әнге басыпты. Кәні, айта аласыздар ма менімен бірге? «Мен тоқаш, мен тоқаш, қамырдан иленген, мен атамнан қашып кеттім, мен апамнан қашып кеттім, мен неден қаштым? Қояннан қашып кеттім, мен қасқырдан қашып кеттім, мен сізден де қашып кетем» деп анау қорбаңдап, қуалмай артынан ары-бер сәл-сәл басып жүріпті дағыны, ортада қала салып, «Жете алмаймын ғой» деп. Соныменен тоқаш қуанып, ары қарай орманда тағы кетіп бара жатса, кетіп бара жатса, алдынан түлкі шығыпты. Түлкіні көріп, бұл қорқыпты енді, «Осы мені жеп қояр ма екен» деп. Сонымен, «Ай, тоқаш» депті. Сөйтсе бұл қашыңқырап, тоқтамай, қашып бара жатса, «Тоқташы, тоқташы, сені жақсы ән айтады деп естім ғой» депті. Түлкі қандай болады өзі? Қу болады, түлкі қу ғой. Сөйтіп, «Мен сені мақтап тұрмын, әнді жақсы айтады екесін, айтшы» депті. Сөйтсе бұл мақтанып, өзінше қуанып қапты, «Мені мақтады ғой» деп. Сөйтіп қасына келіп, сенімді түрде, «Мен тоқаш, мен тоқаш, қамырдан иленген, мен атамнан қашып кеттім, мен апамнан қашып кеттім, мен баяннан қашып кеттім, мен қасқырдан қашып кеттім, мен аюдан қашып кеттім, мен сенен де» деп атса, «Ой» деп түлкі жылап атыр дейді. «Неге жылайсың» десе, «Тоқаш, түсінесің ба мені? Менің құлағым ауыр, өзім кәрімін, келші жақындашы, менің тұмсығыма кеп айтсаң, мен жақсылап тыңдап алайын» депті. Сон мақтанған тоқаш барып жарайды депті да, жаңағы түлкінің тұмсығына секіріп алыпты да, өлеңін айтыпты қайтадан. «Мен тоқаш, мен тоқаш, қамырдан иленген, мен атамнан қашып кеттім, мен апамнан қашып кеттім, мен қояннан қашып кеттім, мен қасқырдан қашып кеттім, мен аюдан қашып кеттім, енді сенен де қашып кетемін». «Сенен де» дегенде бұл аңдып тұрды да, «Қашам» дегенде айтар айтпаста, «Хап» депті де жеп қойыпты. Көрдіңдер ма, қандай түлкі деген қандай болады екен? Қу.
қу болады екен, алдап ананы, сен мен дос болам деп шақырып алып, не қып қойыпты? Жеп қойыпты, тоқаш жоқ болыпты соныменен. Мінекі осындай ертегіні күнде осындай уақытта тыңдап тұрыңыздар. Осы тыңдалған ертегілеріңізді қайтып айтып беретін болыңыздар. Ертек деген бір керемет, адамды демалдырады. Осыдан кейін барып ұйықтасаңыздар, керемет демалып тұрасыздар. Қош, сау болыңыздар. Келесі кездескенше, келесі ертегіге дейін.